Дәл осы күнде қазақтың ішінде кімді жақсы көріп, кімді қадірлейін деп ойладым. Байды қадірлейін десем, бай жоқ. Бай болса, өз басының, өз малының еркі өзінде жоқ. Кей бай өзі біреумен күш таластырамын деп, жүз кісіге қорғалауықтығынан жалынып, малын үлестіріп жүр. Ойлайды. Жалтып бердім. Ақымақтығынан. Жоқ. Өзі жалынып беріп жүр. Қайыр демес, мырзалық демес, өз елімен, өз жерімен ойрандасып, ойсыздарға қойнын ашып, малын шашып жүр. Кей байлар елдегі құттылар, сүттілер берекелесе алмаған соң, кеселді қулар көбейіп кетіп, көп қорқытып, іздеген нәрсесі жоқ, еріксіз кім болса, соған жеміт болып жүр. Мырзаларды қадірлейін десем, осы күнде анық мырза елде жоқ. Мал бергіш мырза иттен көп. Біреу-бір пайдама келтірем деп мырза болып жүр. Кейбіреуі көтіне құрым киізді тұзға малшып тыққан соң есі шығып мырза болып, еріксіз кім болса соған талтайып емізіп жүр. Болыс пен биді құрметтейін десе, Құдайдың өзі берген болыстық пен билік елде жоқ. Сатып алған, жалынып басырып алған болыстық пенен биліктің ешбір қасиеті жоқ. Мықтыны сыйлайын десе, жаманшылыққа елдің бәрі мықты. Жақсылыққа мықты кісі елде жоқ. Енді есті кісін тауып құрметтейін десе, әділет, ұят, ынсапқа есті кісі елде жоқ. Қулық, сұмдық, арамдық, амалға елдің бәрі десті. Қарып қасары бишараны құрметтейін десең, жатқан түйеге міне алмаса да, ол момындыққа есеп емес. Егер мінерлік жайы болса, бірдемені ептеп ілерлік те жайы бар. Енді қалдық қу мен сұм, олар да өзі қуартпай, суалтпай тырыштық көрер емес. Жа, кімді сүйдік, кімнің тілеуін тіледік. Өзі құрттанып шашылған болыс билер тұра тұрсын, әлбетті амал жоқ момындығынан ырыс баққан дау бақпас деген мақалмен боламын деп, бергенімен жаға алмай жарымын беріп, жарымын тыныштықпен баға алмай ұры залым қуларға жеміт болып жүрген шын момын байларды аямасаң, хан соның тілеуін тілемесең болмайды. Сонан басқаны таба алмадым.